Сәлем, достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін менде качок Барри. Қалдарыңызды сұрамаппын ғой, жарайды. Кеттік ендеше, бастаймыз. Качок Барридің качок Барри шығыпты. Естеріне ма, тек ана семіз Барри қарны ашылып, осырып жүретін еді ғой. Ал енді качок Барри шықты. Мынау кәдімгідей өзгерген ғой, достар. Бара, баласын абайла. О, ештеңке істемейді. Достар, кәдімгідей өзгерген мынау. Бұндай жоқ та еді ғой. Бірақ та качок бар. Ей, достар. Качок бар ештеңе істей алмайды. Ол баспалдаққа да міне алмайды. Қорқады. Ә, достар, енді. Ә, мынамай жатыр. Туф, әрең мінді. Міндім ау. Қаншама уақытым кетіп қалды сонда. Мыналар базар жоқ, тез жүріп қояды екен. Ойбай. Жаман тез жүреді ғой, достар. Қараңдаршы, бір минуттың ішінде уже мына жерге келдік. 1,5 минуттың ішінде осы жерге келдік. Ой. Достар, біз бұда качок Барриді ұра алады екенбіз. Так. Ұрсақ, одан да жақсы болады. Ұрсақ, примерно бір минутқа талып қалады ғой. Баспалдаққа мініп кет. Или ұрмаймыз ба? Ұра алмайды екенбіз, достар. Качок. Ойбай, бісміллә, шошыттың ғой. Ой. А, баспалдаққа міне алмайды екен, достар. Мен айтқан дұрыс па? Иә. Міне алмайды екен, достар. Тек қана өзі мініп шығып кетеді. Ей, достар. Кетеді. Оля. Қалай? Ай, тоқтай тұрсаңшы. Ау, секіріп кетпе, ар жағыңға бар. Айбай, түсіп кетпе. Бай-бай. Бай-бай Качок. деп кет. Качок десе качок екен ғой, иә. Иә, баспалдақтың шетінге де бара алмайды ғой. Бісміллә. Шошып кеттім ғой, жанымда тұрған Бірақ соң та- ұстап алама деп. Бірақ та болса, бірақ қана Тыныш. Короче, бағана не үшін мынау ашылмай жатыр десем, кнопканы баспаған ғой мен. Ужас. Таза тупоймын ғой ше. Бұл өзгеріп кеткен ғой. Бари. Кәдімгідей качок бар еді, өзгерген. Иә, өзгерді. Е, достар. Достар. А, екінші унитаз бар ғой. Бұл Бари өзгерді. Ар жақтан барады екенбіз. Короче, паркур ғой. Ой, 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 ой. Бұны түсірмеген. Паркур деп өліп қалмайын. Достар, тез өтем ба или жай өтем ба? Комментарийға жатып. О! Істіп сөйлеп тұрғанда өліп қалдық. Мен тез өтем ба, жай өтем ба? Комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Жай өтсем, жай өттім деп айтыңыздар, тез өтсем, тез өттім деп жазыңыздар. Достар, өтінемін, лайк басып тіркеліп кетіңіздерші, ешқайсысы тіркелмей көреді. Бірақ мен де өзім енді бастадым ютубты, ешкім тіркелмеген әлі. Қанша подписчигім бар екенін білмейсіздер ғой сіздер. Ары кетсе 10-11 шығар. Достар, сол үшін лайк басып, аямай лайк басып тіркеліп кетіңіздерші, өтініш. Алда қызық-қызық видеолар түсіретін боламын. Мен тек осындай ойындарды түсіре бермей, өзімді де түсіретін боламын, достар, керек десеңіздер. Өйткені сіздер көп қаладыңыздар, тек менің Немді тек ойын түсіргенімді қаламайсыздар сіздер, білемін. Менен влог күттіңіздер, бірақ мен влог жасамадым, достар. Алдым ретте тауға барған влогым бар еді, оны сала алмай қалдым. Неге десеңіздер, өйткені менікі бөлініп бөлініп кетті видеоларым, сөйтіп сала алмай қалдым. Сөйтіп, короче, салуды ұмытып кетіп, сала алмай қалдым. Адук. Адук. Короче, міне, энергетик осы жері күшті. Ой, ой, достар, ой, қарасаңыздар, даже мына жерден секірмей ақ өтемін. Мә, достар, өліп қалдым. Мә, достар, мына жақта ше, ана қабақ бар еді, кекіретін еді ғой, бұл да кекірмейді екен, вообще кекірмейді. Ей, мына жақ өзгеріп кетіпті. Менің інім біледі бар еді, иә? Иә, Қуантай? Иә. Жаңа түрінде біледі. Бағана маған айтып отырды ғой, мен бұны білмейді екенмін, ойнамаған вообще. Ойнап көрмедім енді ойын. А? Өлі. Қайтадан бастай. Ебу. Көрмей қалдым ана тесікті. Тез өтем ба, жай өтем ба, жазып кетіңіздерші, достар. Мен өзіме тез өтіп жатқандай сезініп жатырмын. Өйткені 6 минуттың ішінде уже мына жерге келдім. Міне. Өттім. Е, достар, тоқтамай өтеміз ғой. Мә, достар, мынаған дайындап қойған ғой. Ой, бұл ана бар еді, әрлік болушы еді қой, секіре алмай, қоя алмай. Қабақ бар еді ма? Иә. Қоя алмай кететін едік қой бірші. Повар бар еді, достар. Қалай өтемін мен, вообще өте алмаймын. Ола, достар. Тұр, достар, автомат жоқ қой. А, кілт керек екен. Ату. Ату. Атудың қажеті жоқ. Ату. Ей, алдым, алдым, алдым. Ха-ха-ха-ха. Алдап кеткен ғой. Алдап кеткенсің ғой. Алдап кетесің. Опа, давай. О, ей, болмай қалды. Ей, Жақындап секіру Болды. керек қой. Ойбай, достар, ұнамай қалдық. Уа, достар. А, мына кәдімгідей өзгерген. Түсінбей, ө? Ө? Лузер. Мына жерден абайла. Ей, өліп қалдым, достар. Достар, сіздерге түсірмеппін ғой мен. Уже мынаған келдім мен. Бар. Бар, менде телефон аппарат жоқ, телефон. Ya, o жағынан. Жоқ. Достар, ұттым. Ұттым, достар. Достар, прикиньте, ұттым. Ура, наконец-то, ойбай. Құлап кетпе қазір басына. Өлейін деп қалдым ғой. Өлсем болды, басына. Ой, достар. Мына жақта кілтті байқамаппын. Опа. Ақша түсейші. Ұттым. Достар. Ұттым, Барри жоқ. А, жоқ, ұтпадым. Ұтпадым әлі. Төбеге шығамыз. А, жоқ, ұттым. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге ұнаса, обязательно лайк басып кетіңіздер. Баспай көрмеңіздер. Ендеше, қош сау болыңыздар. Пока-пока.